Ибатулла Тарази мешіті Тараз қаласында 2007 жылы сәуір айында пайдалануға берілді. Егеменді еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 1996 жылы осында келген кезекті сапарында Тараз қаласының ислам дінін таратудағы тарихи маңызына тоқтала келіп, шаһарға зәулім бір мешіт тұрғызып беруге уәде еткен еді. 2000 жылы облыс әкімі қаланың Төлеби және Ұлбике көшелерінің қиылысқан тұсындағы бұрынғы жазғы цирк алаңы ретінде пайдаланып келген аумағы 2,5 гектар жерді мешіт құрылысына бөліп берді. Мұсылман жұртшылығы көп шоғырланған жаңағы өлке ғой, Жамбыл облысы. Енді соның бір дәлел ретінде жалпы еліміздегі мынау оңтүстік Қазақстан өңірінен кейін, облысынан кейін елімізде ең көп шоғырланған аймақтың бірі Жамбыл облысы. Бүгінде 295, яғни 300-ге таяп қалды. Бүгін тағы да салынып жатқан мешіттер, әлде салынатын мешіттер иншалла мына бар. Енді мына Жамбыл облысының өкілі имам ретінде біздің облыстың жалпы діни ахуалы, мешіттеріміздің жағдайы, имамдарымыздың, дін қызметкерлердің енді деңгейі, енді Аллаға шүкір деп айтамыз. Бүгінде біз мынау ең басты имамдарымызға әр уақытта мынау аудан имамдарының жиналыстарында, облыстық деңгейдегі имамдарымыздың семинарларында басыбайлы біз көбінде имамдарымыздың білім біліктілігіне аса көп көңіл бөлеміз. Әрине енді ол бірденен бір жылдың, екінші жылдың ішінде ол шешіле қоятын мәселе емес, өйткені білім жалпы имамдарымыздың өзінен бұл уақыт өте келе бұл жалпы бойымызға сіңетін әрі Алла тағаланың нәсіп ететін үлкен бір құндылық қой. Мешіт мекені. Дін ордасы қаланың қай тұсынан қараса да көзге алыстан шалынады. 1500 адам бір мезетте намаз оқи алатын биікте зәулім ғимаратты Тараз қаласының орталығынан жолықтырасыз. Төңірегінде Баласағұн мәдениет сарайы, Жамбыл облыстық спорт сарайы және басқа да тарихи мәдени ғимараттар орналасқан. Бұл өзіміздің кезінде сол Жібек жолы үлкен даңғылының бойында орналасқан, қазір Төлеби көшесі деп аталады. Қаламыздың ең бір көрікті, әсем ел халықтың көп көз тартатын қызығарлық жалпы айтқанда сонда орның бірі. Қаншама қонақтарымыз келсе де керемет осы мешіт медресеміздің үлесіп тұрғандығын көріп өте жақсы бір баға беріп мынау осы мешіттердің өте әдемі екенін, жақсы жерде орналасқан екен деген сияқты өздерінің пікірлерін айтып кетіп жатады. Әрине енді ол мешіттің көркі өз алдына, енді ең басты әрине мешіттің көркі емес, енді оның ішкі көркі дейміз ғой, жамаатымыз, имамдарымыздың жамаат жұмыс жасауы, тазалығы, одан жамаатқа бар жағдай жасалуы, әрине бүгінде біз имамдарымыздың біздің мойнымызда, міндетімізде. Мешіт атауы. Мешіт 2007 жылы 27 сәуірде жұма күні Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен бас мүфти шейх Әбсәттар Қажы Дербісәлінің қатысуымен салтанатты түрде ашылды. Алла үйіне Тараздан шыққан ғұлама, заманында Каирдегі Сұлтан Бейбарыс медресесінде ұстаздық еткен бірқатар аса бағалы еңбектердің авторы Хибатулла Таразидің есімі берілді. Халықтың қалауы менен, халықты тыңдап, қай жерден соқса екен, қайсы ыңғайлы екен дегенде, енді келіп қалғанда ыңғайлы ғой, мысалы меймандар келеді, басқа біреулер келеді. Тараз қасиетті қала, мүмкін көбісі мұсылмандар, ойбай мұл мешіт қайда дегенде, ең алғаш соның алдында осы жерді ұйғарған ғой бұл. Ғибатулла ат-Тарази мешіті мінекей, сол ғұлама кісінің атынан қойылған мешіт. Халықтың таңдаған жерінен әкімият бөліп берді осы жерді мінекей. Қасиетті болсын, құлшылық. Міне Алла тағала осы жерге бұйырды, нәсіп етіп тұр ғой, сөздің қысқасын келгенде біз ба әнекей. Әр уақытта бұл жерде халқының бәрі жақсы сабырлы, жамағаттың бәрі сабырлы. Біреу былай ызың-зың мынандай артық сөз айтқан ешқандай жамағат жоқ. Бәрі өзінің құлшылығында тәртіп бар жерде береке бар, бақыт та бар. Міне көрдіңіз ба? Мешіт тарихы.
Тарихи деректерге қарағанда Қазақстандағы ең алғашқы мешіттердің бірі осыдан 1000 жылдан астам уақыт бұрын Тараз топырағында салыныпты. Ал қазіргі Хибатулла Тарази мешіті ислам дінін одан әрі нығайтуға және жастарды имандылық пен адамгершілік қасиетке тәрбиелеуге қызмет етіп келеді. Мешітке жергілікті Газфосфат, Сат Компани, Нұрай, Юшкамторг сынды ірі мекемелер қаржылай қолдау көрсеткен. Сабыр түбі сары алтын дейді, сабырлық жеткізер мұратқа дейді. Мен Алла Тағала бізді сол сабырлыққа жеткізсін. Құран аятында аят бар ғой. Бисмиллахиррахманиррахим. Насрум миналлахи ва фатхун қариб дейді. Алла өзі жәрдем бере және жеңіске жеткізеді дейді. Міне бізге де сол Алла өзі жәрдем берсін. Жәрдем бір Алладан, бір Хақ Тағаладан, бір Субхана Хақ Тағаладан мінеки. Әр уақытта сол жеңіске жете берейік. Халқымыз аман болсын. Мешіт сәулеті. Хибатулла Тарази мешіті қос мұнаралы құрылыс түрлеріне жатады. Мұнарасының биіктігі 35, ал күмбезінің биіктігі 27 метр. Ғибадат үйінің ені 32, ұзындығы 40. Қабырғасының биіктігі 11 метр. Ғибадатхана маңына тал теректер егіліп, көгалдандырылған, гүлзарлары қала көрінісіне сән қосып тұр. Біздің Хибатулла Тарази мешіті 2011 жылы күрделі жөндеуден өтіп, қазақи сәулетпен безендіріліп, 2000 адам сыйымдылығымен қазіргі таңда қызмет жасауда. 5 уақыт намазымыз және де неке рәсімдері осы жерде толығымен атқарылады. Бұл жерде бас имам және оның орынбасарлары, ұстаздар арнайы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бұйрығымен бекітілген. Бұл мешіттің қасында үлкен сәулеті жарасқан медресеміз бар. Медресемізде асханамыз және де ол жерде 60 шақты шәкіртімізге қызмет жасайтын сыныптарымыз бар. Және де осы мешітке тиесілі өзіміздің қазандығымыз бар. Жылыту жүйесі Аллаға шүкір мешітіміз жылы. Және де заманауи үлгіде салынған дәретханамыз бар және қасапханамыз бар. Құрбан айт мерекелері бұл жерде ұлттық былай айтқанда спорт түрлерімен безендіріліп, жылында құрбан айтта, ораза айтта осы жерде ауызашар және де мерекелік іс-шараларымыз өзіміздің мешітімізде өтеді. Мешіт үйіне құлагер компаниясы күрделі жөндеу жүргізген. Қайта жаңарған орталық мешітте ұлтымыздың түрлі ою-өрнектері қолданылған. Бүгінде орталық мешіт қалаға көрік беретін әдемі архитектуралық нысанға айналып отыр. Мешіттің күмбезі мен мұнарасы шығыс үлгісінде әрленген. Өткінші фәни дүниеде бір бізге амал істеп, Хақ Тағаланың разылығына бөлінсек деген ниеттеміз. Осы амалымыз ахиретімізде де жүзіміздің жарқын, нұрлы болуына себепші болса екен дейміз. Әрине, Алланың алдындағы ең бірінші сұралатын амалда осы намаз еді. Демек, осы намазымыздың дұрыс болуы, біреуге істеген хайыр, ихсандарымыз, жақсылығымыз, көмек беріп атқан садақаларымыз, біреудің хақына жасап атқан дұғаларымыз, Аллах Тағала әр қайсының өзінің деңгейіне қарап сауап жазады. Демек, ораза да Алланың әмірі болғандықтан, ораза ұстаған адамға соның ұстаған оразасы қияметте куә болады және тозақ отынан қалқан болады деген. Песін намазында жаңадай түс намазында уағыз біздерден де көбірек айтылады, уағыз насихат. Сосын мынау
намаздардың басқа уақытта да айтылады уағызды насихаттар. Мына жұма күндері айтылады уағызды насихаттар. Жақсы-жақсы насихаттар айтады. Аллаға шүкір, мына имамдардың ішінде ұстаздар бар, сабақ беретін жаңа шәкірттерге. Жалғас деген ұстаз бар, жас ұстаз сабақ береді мына шәкірттерге. Сол мына енді жамағаттың өзінің мына мешіттің іші жылы, таза, жамағатқа ыңғайлы, намаз оқуына, уағыз тыңдауына кедергі жоқ ешқандай. Қанша уақыт келіп отырып уағыз тыңдайын десе, мешітте имамдардан сұраса, имамдар жалықпайды үйретуінен. Айтады уағызды, тәрбиесі сондай, мына шәкірттерге беріп отырған тәрбиесі сондай. Сол енді жаңағы көріп отырғандай, мына іші сырты қандай болса, жамағаттың дауыс біршілігі сондай. Енді ол көп айтқан, аз айтқанда мынау қасында өзі жылы қазандық өзінше бөлек осы жерде көріп тұрсыздар. Сырты да мешіттің таза, барлығы мынау жамағатымыз өте тәртіпті. Оқу ағарту. Мешіт ауласында діни басқармаға тіркелген ресми медресе жұмыс істеп тұр. Ол да облыс орталығындағы ең көрнекті ғимараттардың бірі. Оқу орны екі қабаттан тұрады. Орналасқан жерінің көлемі 1 гектар шамасында. 1470 шаршы метр етіп тұрғызылған ілім ордасының биіктігі 6 метр. Қабырғалары заман талабына сай ыстық суықты жібермейтін арнайы технология бойынша өрілген. Жалпы енді осы медресеміз, әрине бұл Қазақстан аумағындағы медреселердің соңғы кенжелерінің бір медресесі деп айтсақ та болады. Қазіргі таңда 46 шәкірт тәрбиеленіп жатыр. Және де бұл енді тек қана біз өз медресенің түлектері емес, сонымен қатар мынау жамағатымызды сауаттандыру мәселесі бағыты бойынша да қызмет етеді. Қазіргі таңда да сол сауат жамағаттан облыс өңірінен жиналған 15-20 шәкіртіміз бар. Олар да осы медреседе тәрбие алып жатыр. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының негізгі бағыттарының маңызы болып есептелетін бір осы діни білім бағыты. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының алда қойып жатқан келешекте мақсаты да осы медреселеріміз әйтеуір сол республика деңгейде, мына колледж деңгейіне жеткізсек деген бір мақсат бар. Әрине енді біздің бұл Хибатулла Тарази медресесі әлі ондай дәрежеге жеткен жоқ, бірақ енді сол бағытта қызмет етіп жатқан әрекеттеріміз бар. Медреседе бірнеше дәрісхана бөлмелері, кітапхана, мұғалімдер бөлмесі, мәжіліс залы, тәрбиешілер бөлмесі, сондай-ақ ұстаздар мен шәкірттерге қажетті басқа да бөлмелер бар. Дәрісханалардың барлығы да уақыт талабына сай заманауи үлгідегі құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Мынау енді қазіргі таңда біз медресеге қабылдау шәкірттер мәселесі бойынша, бұл енді бізде қазір мынау 11-ші сыныпты бітірген түлектер ғана қабылдана алады. 9-ші класстан кейін ондай нәрсе жоқ, өйткені медресе колледж статусын әлі алған жоқ. Сол себептен мектеп қабырғасын 11-ші сыныпты тамамдаған шәкірттер біздің медресеге келе алады. Тек қана бұл үлкен жастағылар емес, жалпы енді мынау мектеп орындарында оқушыларды мынау демалыс күндерін тиімді пайдалану мақсатында да біз негізгі мынау жазғы каникулдарда, жазғы демалыстарда мектеп оқушыларын бұл жерде 3 айлық курстарды өткізіп жатамыз. Сол себептен егер де әрбір ата-ана менің балам осы имани жолда тәрбие алсын, дінін үйренсін, баяғыдан келе жатқан сол ата-баба дәстүрін ұстанып, сол уақытта ертең келешекте халқымызға, ел жұртымызға абыройлы қызмет атқарсын деген ниетпен шәкірттерін әкеліп жатады. Медресе шәкірттері жалпы орта білім негізіндегі оқыту мерзімі бойынша 2 жыл 10 ай білім алады. Оқу жылы 2 семестрге бөлінген. Шәкірттер оқу жоспарына сай дәріс тыңдап, өндірістік және зертхана сабақтарына қатысады және өзіндік жұмыспен айналысады. Курстық жұмыстар және сынақ тапсырады. Ал медресе бітірген түлектер исламтанушы мамандығы бойынша диплом алып шығады.